осы бүркіттің құрметіне ұйымдастырылып жатыр. Kokpar, Tenge Ilu, so many different sports that we don't have in Europe. And we said we have to come back for the Nomad Games in Üsküman, so... Ел шығысында өткен шығыс салбурыны 2024 халықаралық фестивалі. Саятшылардың биылғы сайысы күні кеше ғана Астанада өткен дүниежүзілік көшпенділер ойындарының жалғасындай болды. Үш күнге созылған дүбірлі додаға әлемнің әр жерінен жүзден аса құсбегі келіп қатысты. Қыран құсты ұлықтауға арналған сайыс үшін Ұлан ауданы Бозанбай ауылындағы Бүркіт төбеде 30-ға жуық киіз үй тігілді. Бәрі де құсбегілердің қамы үшін. Мақсат біреу, ең үздік құс төресін анықтау. Сол үшін де сұңқар мен қаршыға және бүркітке бар мүмкіндік жасалды. Енді қазақтың төленері ғой. Осы мына жарыстың бәрі осы чараның бәрі осы бүркіттің құрметіне ұйымдастырылып жатыр. Сол себепті мына құсымызды көтеріп келген жайымыз бар. Соңғы жылдар болғанда осы құсбегілік өнері Қазақстанда өте жақсы дамып жатыр, жоғарғы деңгейде. Мақсатымыз жалпы мұрадан мұраға жалғастыру, ол бүркітшілік және де шетелдік туристтерімізге келген бұл жерде соларға ұлттық өнерімізді көрсету. Сайыстың алғашқы күні құсбегінің спорттық киімі мен құсбегілік жабдықтары және құстың тұлғасы, күйі, ерекшелігі бағаланды. Сонымен қатар саятшылар бүркітті шырғаға салып, қолға шақырып сынға түсті. Қаршыға ұстаған құсбегілер де құсын кептерге салып бақ сынады. Биылғы салбурынға 5 елдің саятшылары келіп қатысып жатыр. Атап айтсақ, Мажарстан, Моңғолия, Ресей, Қытай және Қазақстанның құсбегілері. Ал еліміздің ішіндегі 10 облыс пен 2 қаладан келген спортшылар бар. Бүркітшілер бұл жарыс жайлы естігеннен ақ қатысуға ниет білдіріп, ерте дайындалғандарын айтады. Мажарлық құсбегі Сабо Гергали соңғы 20 жылда сұңқар ұстап қаршыға баптап жүр екен. Қазір Мажарстанда 200-ге жуық құсбегі бар. Солардың арасынан ел үмітін арқалап өзі келіпті. In my home I have four birds, two falcons and two hawks. Менің үйімде 4 құсым бар. Оның екеуі сұңқар, екеуі қаршыға. Бұл менің Қазақстанға екінші рет келуім. Алғаш рет дүниежүзілік көшпенділер ойынына келдім. Міне, екінші рет бүркітшілер фестиваліне келіп отырмын. Маған Қазақстан өте ұнайды. Халқы өте мейірімді. Мұндағы қаршығалар мен сұңқарларға қызықтым. Бүркіттерге тәнті болдым. Солтүстіктегі көршіміз Ресей елінен келген Александр Малақып қанша дайындалса да құсын әкеле алмапты. Шекарадан өткізу қиын. Рұқсат берілмеген соң қаршығасын амалсыз қалдырып кетуден басқа амалы қалмаған. Құсбегілікті құрмет тұтқан азаматқа Қазақстанның бір қаршығасы бұйырып жарысқа қатысты. Данную птицу мне предоставила казахская сторона, за что я очень благодарен Министерству культуры. Қолымдағы құсты қазақ елі берді. Осы үшін Қазақстан Республикасының мәдениет және ақпарат министрлігіне ризашылығымды білдіремін. Ресейден құс әкелу өте қиын, сондықтан өз құсымды әкеле алмадым. Әрине, бөтен құс болғандықтан, бір-бірімізге үйренспегендіктен бірден тіл табысып кету қиын. Соған қарамастан, жүлде алуға тырысып жатырмын. Биыл көрермендер де өте көп болды. Құс төресі бүркіт пен бүркітшінің өнерін тамашалауға жиналғандардың саны 5000-нан асты. Шетелдіктер де арнайы келген. For the first time and we were blown away. The first time we ever saw Kokpar, Tenge Ilu. Біз Еуропада жоқ көкпар, Тенге Илу секілді көптеген ойын түрлерін көрдік. Бұған дейін Астана қаласында өткен дүниежүзілік көшпенділер ойынын тамашаладық. Өте керемет өтті. Одан кейін осы фестивальге келеміз деп шешім қабылдап, міне бүгін осындамыз. Келгенімізге өкінбейміз. Бізге Қазақстан өте қатты ұнады. Көрермендердің айтуынша, биылғы салбурын ерекше өтті. Қатысқан құстың саны да көп, дайындық та жақсы. Алыс жақыннан жиналған ел құсбегілердің бұйрығына бағынған құстарына таң қалысып, таңдай қағысты. Биылғы фестивальді осы жақында Астана қаласында өткен көшпенділер ойынының жалғасы деп айтуымызға болады. Осындай фестивальдер елдеріміздің салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын бір-біріне көрсетіп, жақсы жақтарын бір-біріне үйретіп, бастысы осындағы халықтардың бір-біріне жақындасуына, бірлікте болуларына үлкен септігін тигізеді.
103 құс қатысып, бақсын асқан байрақты бәсеке 3 күнге созылды. Жарыстың соңғы күні, соңғы сәтте бүркіттердің шапшаңдығы ескеріліп сыналды. Биылғы Шығыс Салбуруны 2024 фестивалінде бірінші орын алған бүркіт осы. Аты жебе. Жетісулық тірнектің мұндай үлкен сайысқа алғашқы қатысуы. Жебенің иесі Сәлімхан Ерғазыұлы бүркітінің жаста болса жарыста топ жарғанына разы. Құсбегі Қытай елінің Тарбағатай өңірінен көшіп келген қандас. Қазір Жетісу облысында тұрады. Бұған дейін бірнеше сайысқа қатысқан, бірақ жүлделі орын бұйырмапты. Бұл жеңісі алғашқысы екен. Құсбегілікпен айналысқанына 20 жылдан асқан. Көшпенділер ойында бірінші болған жігіттердің бүркітімен бірге түсті. Жақсы нәтиже алды. Жарыс өте жақсы өтті, әділетті өтті деуге болады. Құсым бірінші орынды алды. Өте жақсы, қуаныштамын. Бұдан кейінгі орындар Астана қаласы мен Ақмола облысының бүркіттеріне бұйырды. Ал қаршыға құсы бойынша бірінші орынды Астана қаласының, екінші орынды Алматы облысының, үшінші орынды Жамбыл облысының бүркітшілері иеленді. Сұңқар салғандардың арасынан қарағандылық құсбегілер бірінші және екінші орыннан көрініп, үшінші орынды Павлодар облысының құсбегісі жеңіп алды. Өздеріңіз білесіздер, өткенде көшпенділер ойында президентіміз айтып өтті, бұл көшпенділер ойыны, бұл жалпы мына көшпенділердің олимпиадасы деді. Шынымен де бұл олимпиадаға сай спорт деп айтуымызға болады. Біз өте қуаныштымыз осындай жарыстың жылдан жылға осы біздің елімізде өркендеп қанат жайғанына. Түз тағысы туризмнің тетігіне айналады деген үміт бар. Сол үшін де Шығыс Салбуруны жыл сайын өткізіліп келеді. Осы арқылы туристерді тарту ойда бар. Құсбегілердің де мақсаты құсбегілікті дәріптеу. Қасиетті мына Қазақтың қара құсы, көк тәңірі, түз тағысы. Бұл ата-бабамыздан бері жалғасқан енді өзіміздің енді ата мұрамыз ғой. Оны енді осыны енді кейінгі ұрпаққа насихаттап кейінгі келешек ұрпақтарға енді бұны осы төл өнерімізді қалдыру енді біздің міндетіміз. Балаларға телефонға, соткаға қарған жоқсыз құспен айлансын, сол қазақтың насихаттап, ат мыңыз құс салғыз пен тренировка жасайды дейді ғой, сондайды қазаққа былай танытқым келеді. Көп халықтың көне сенімінде күннің еркесі көктің иесі ретінде аса жоғары бағаланатын бүркітті баулу оңай шаруа емес. Шыдамдылық пен ерлік, өжеттілік қажет. Құсбегілер осы қасиет бабадан жалғасқан құсбегілік мұра секілді жастардың бойында қалыптасса екен дейді. Екін бірін қолынан келе бермейтін ғой ол. Ол құстың тілін білу керек, құсты баптау білу керек. Ол үшін дух болу керек. Өйткені бүркіттің жақындауын өзіне қанша Ақтық бәсеке күні асау үйретілді. Атбегілер мойнына қыл арқан тимеген шу асауға мінді. Саятшылар тазы жүгіртті. Жамбы ату, теңге ілу секілді ұлттық ойындар көрермендердің көз айымына айналды. Айта кетейік, Шығыс Салбуруны осымен екінші рет өткізіліп отыр. Саятшылар сайысында облыстағы қолөнер шеберлері де қарап қалған жоқ. Өздері жасаған түрлі бұйымдарын әкеліп таныстырды. Шығыс өңір болғаннан кейін жаңағы аудандарымыздың барлығы осы жерде кигіздерін әкеліп қойды. Бұған әр аудандағы ауданның қолөнер шеберлері жаңағы бұйымдардың барлығын әкеліп көрме ретінде қойып жатыр. Туындыларым ішінде ағаш өңдеу, сүйек өңдеу, тері өңдеу, теріні илеу және ат әбзелдерін жасау және басқадай кәдесый бұйымдарын жасау. Соның ішінде ұсталығым да бар, темір мен металл өңдеу. Жергілікті ақын жазушылар мен зиялы қауым өкілдерінің еңбектері де таныстырылды. Көрмеге кітаптар қойылып, ұлттық салт-дәстүріміз дәріптелді. Біздің есіміміз Денис және Тераза, Германиядан арнайы келдік. Сіздің еліңізге осымен үшінші рет келуіміз. Алғаш рет маусым айында келген едік. Алматыда, Астанада болдық. Дүниежүзілік көшпенділер ойындарында көрдік. Ал Шығыс Қазақстан облысында алғаш рет болып тұрмыз. Бұл жер өте әдемі, табиғаты тамаша екен. Фестивальде керемет өтіп жатыр. Күн сәл салқындау. Бірақ қазақтар өте қонақжай халық болғандықтан біз уақытты жақсы өткізіп жатырмыз. Жарысқа келген бүркітшілер де байқауға жоғары бағасын берді. Сайыстың ұйымдастырылуына тағар сын жоқ деп ризашылықтарын білдірді. Жылдан жылға жақсы өтіп келе жатыр. Негізі ұйымдастыру өте ерекше. Басқа облыстарда ұйымдастыру көп көріп жүрген жоқ. Бар жұмыс әлі.
жақсы негіз Шығыс Қазақстандық өте жақсы. Ел шығысынан Жан Болат Санез атамекен бизнес телеарнасы.